Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мен есімім Жомарт Аташ, жасым 31-де. Түркістан облысы, Зертас ауылынан келдім. Өзім ауылымда кішкене жерім бар. Сол жерде балық асыраймыз. Мынандай балық ұстап ағасың ғой. Балықтар болсын. Кішігірім жаңағы балықтар бар. Сол жерде асырап барып қарап қоясың, жемдерін шашып қоясың дегендей. Әрқашан жаңағы судың температурасын тексеріп тұрасың дегендей. Қазір пака асырап отырмын. Әлі сатып көрген жоқпын, бірақ мақсат бар. Балық жолын дамытып, жан-жағына жаңағыдай тапшандар орнатып дегендей. Мысалы, сазан балығы өзі асырау оңай. Мысалы, біреулер форельмен айналсақ, олар енді кішкене капризный болып келеді. Сазан осы біздің оңтүстік өңірге әдемі ғой біздің жерге. Балықпен айналысудың плюстары көп негізі. Миың тынығады, демаласың кішкене. Балыққа жаңағы жем шашып жүріп, ән айтып жүресің. Оны жүйкеге бір демалыс әжептеу. Өнер өзінің жүрегінде болады екен ғой адамның. Бала кезімнен негізі арманым болатын ғой іштей. Сол жүрегімде жүрген себебінен шығар осы қазір шығып отқаным. Қазақстан дауысы жобасына келген мақсатым осы Қазақстан еліне өз өнерімді бір паш етсем деймін. Осы Қазақстан дауысы жобасына да осы өнер жолына жалпы махаббатпен өзім келіп тұрмын. Мынау әнімнің аты да махаббат майданы. Махаббат майданында жүрген қашанда нәтижелі болады. Міне сахнаға шықты. Ал сәттілік. Жұбан шағаның әні ғой. Дархан тағдыр сені маған жолықтырды қайда? Тура жұбаныш қой, дауысы. Өміріме нұрлы көктем болып кірдің айна. Бір сәтке де босай алмай өзім жайлы ойда. Жүрегімде басталды бір майда. Перзенттісің гүлім, махамбеттің жарын тудырған олам өлкені. Жұбан шағыңыз ба? Маған ұнайды. Аямашы құр болған көркені. Жүрегімнің бар нұры. Жанарында сен жатыр екен мен тағдырға. Жанарымда сен жатыр екен мен тағдырым. Біздің жастық шағымыздай қанатын кең жайын. Барадағы бабамыздың ер көзені жая. Өрт теңізге бағыт ұстап жағана тұр кеме. Кешігенде ойламайсың неге. Перзенттісің гүлім, махамбеттің жарын тудырған олам өлкені. Аямашы құр болған көркем. Жүрегімнің бар нұры. Жанарында сен жатыр екен мен тағдырым. Жанарында сен жатыр екен мен тағдырым. Қандай жағымды жайлы. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Есімің? Есімім Жомарт болады. Түркістан облысынан келдім. Жасым 31-де.
Вау! Құрдас! Сүйікті әншіңіз және жиі тыңдайтын әншіңіз Жұбаныш Жексенұлы шығар. Иә. Дауысыңыз ауырмайды екен. Бірден естіледі. Мен Жұбаныш ағама деп ойладым. Әзіл деп тұрма деп. Оған да күшті тілек айтылды. Бірақ бұрылғанға дейін негізі жақсы айтып отқансың. Бұрылғаннан кейін бір кішкене қобалжулар болды даусыңда дірілдері. Мүмкін. Негізі сахнаға бірінші рет шығып тұрмын ғой осында үлкен сахнаға. Содан кішкене қобалжып тұрмын. Мамандығыңыз кім? Жеке өзім кәсіпкер, балықпен айналысам. Мәссаған. Балықпен кәсіпкерсіз? Иә, балық. Ешқандай музыкант, әнші мен бұлай ғана. Мәссаған. Қолдайық. Шын айтамын, мен таңғалып отырмын. Сахнаға бірінші рет шығып жанды да осылай айтып шығу, мейлі демін жетпей қалды. Бірде таза болмай қалды нота, мейлі. Ол сондай бір трагедия, катастрофа емес, ешқандай. Ең басты жүрегіңіз бар. Айтады ғой, құлақтың құрышын қандыратын сондай өте керемет. Рахмет, рахмет. Сіздерден ондай жаңағы мақтау есту мен үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Ертең алдыңызда таңдау болса, не балық, не музыка, қайсын қаласыз? Әрине өнер. Дұрыс, өте дұрыс. Сізге тілеріміз ол шоу-бизнес жаңағы мұхитында балықтай жүзіңіз. Рахмет. Басты мақсатымыз сол ғой, жалпы жаңа ешкім көрмеген, естімеген халықтың ішінде, оның ішінде тіпті басқа мамандықта жүрген таланттарды таныту. Иә, жаңа өмір, жаңа бағыт бастауға мүмкіндік беру. Дұрыс айтасыз өте. Сондықтан да сіз бүгін жеңдіңіз. Ал енді? Енді таңдау жасаңыз. Иә, таңдау жасаңыз. Негізі сыйлығым бар. Соны сіздерге берсем рұқсат етсеңіздер. 1 килограмм балық алып шықса, е? Бір-бір коробка қорап балықтан десе. Балық, балық. Үйімізге бар қуырын жейміз. Ура. Маржан, сен әрине қалжын. Бәрімізге қуырып бересің. Мәссаған. Та-та-дам, қармақтай. Қармаққа әлінді көп үшін бүгін, ә? Маған нағыз керетін нәрсе екен. Көп рахмет. Балық аулауға шақырамын бәріңіз. Мәссаған, бұл келеміз. Рахмет, бауырым. Рахмет, үлкен айналайын. Рахмет. Нағыз профессионалды қармақ. Бірінші рет сап тұрым қармақ. Осы сыйлыққа орай, мен өзім бір таңдауым жасасам, мына алтын балықпен. Ой, бәрекелді. Қайсыңыздың қармағыңызға ілем, солсыңыз таңдағандай боламын. Жақсы жол болсын. Мынау интриганы қоқасы болды. Қуандық, ренжіме. Бұл өмір, бұл тақыр. Мен алдандым. Мәссаған, рахмет саған. Бәрекелді, құтты болсын. Рахмет сіздерге, рахмет. Молодец, азамат. Біз Қытай қаласы алысқа барамыз. Алға, мен саған сенемін, мен өте қуаныштым. Жарайсың. Рахмет. Маржа, сен керемет әнші, керемет. Алтын балық болдың. Қуандық, сен қуанып қалдың ба саған келген кезде? Маған келе тіреді ғой негізі. Құтты болсын, жобадасыз бұл Қазақстан дауысы. Мынау жаңа қармақпен не істейтінімді білмеймін, бірақ үйге барған қалсын. Сен жұбайына сыйлайсың ғой. Негіз, Маржан ханым, балық аулауға қызығушылығыңыз бар ма еді? Мен негізі қызығам. Маған өте қызық барғым келіп. Көрмеген ешқашан, бірақ қызығушылығым бар. Ендеше, мынау сізге бастама болатын сияқты ғой. Бұл бір жақсы бір белгі деп білемін мен. Алтын балық ол кімдерге беріледі? Жеңімпаздарға. Ертең жеңіп жатсақ, ренжімеңіздер, ханымдар мен мырзалар.